Aktobe obılısının Kopta aulında köktemgü su taskından zardap şekken tırgındar jahında jana üyge giret. Elde mekende salınıp jatkan 24 baspananın kurlusu ayaqtaluğa jahın. Kurlus barısın obılıs akma Eralı Toğjanov özü bakılau kaldı. Көктемгі тасқын кезінде баспанасы суға кеткен тұрғындар үшін жаңа үйлер Қобданың даму аймағында салынып жатыр. Құрылыс жүргізіп жатқан 4 мердігер компанияның 200-ден астам жұмысшысы тынымсыз еңбек етуде. Әр үйдің аумағы шамамен 100 шаршы метрді құрайды. Болашақта мұнда әлеуметтік нысандар да салынады. Осы жерде бір үлкен ауыл салынып жатыр ашына айтқанда. Сондықтан қазір энергетикасы бәрі жүргізілді. Жылуға байланысты сұрақтар да шешімдерін табады. Сондықтан қазір қысқа уақытта біз бір жұманың ішінде biraz uzun yıllar oldu olsa bir yere düşerdi. Yıllarının kazı kuruluş bitkisi, yol, başka vesileler de onu taşıyacağını bulamız. 30 отбасы арналған 24 үйдің құрылысы қызу жүріп жатыр. Оның 6-ауы 2 пәтерлік ғимарат. Кейбір нысанның тек ішкі жұмыстары қалған. Ішкі жұмыстар жүріп жатыр. Терезелері салынды. Сапалы материалдар толықтай қолданып отырмыз. Иә. Енді жаңа айта кететін жағдай жаңа осы үйдің жаңа болашақ иелері өздері келіп толықтай жаңадай бақылауға алып жүр. Солардың жаңа нелерімен, өтініштерімен бәрі жұмыс өсім жалғасуда. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың да көңілі орнына түскен. Қысылтаян кезде шұғыл шара қабылдаған облыс басшылығына ризашылықтарын білдірді. Енді жаңа үйлер бой көтерген аумаққа арнайы атау беруді сұрап отыр. Хабда Сити нравится вот это слово, поэтому Розыбай, осы микрорайонда Хабда Сити деп чат открыл. Айта кетейік, ауыл маңында су тасқынының алдын алу үшін бөгет құрылысы да қатар жүріп жатыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.